18 тамыз шегарашылар күні. Ел тыныштығын қорғайтын көзі қырағы сарбаздар отанымызға мүлткісіз қызмет етіп келеді. Күн амандығын сыйлап, бейбіт өмірге кепілдік беріп отырғанда осы сала мамандары емес пе? Биыл шегара қызметінің 28 жыл толуына орай Шымкенттегі Абай саябағында шегарашыларға арналған ескерткішке гүл қою рәсімі өтті. Тақырыпты тілші тарқатсын. Еліміздің шегара қызметі елбасы қаулысымен 1992 жылдың 18 тамызында құрылған болатын. Еліміз егемендік алып, өз алдына дербес мемлекет құрған соң, территориямызды берік ұстау міндеті шегарашыларға жүктелді. Осынау жылдардан бері шегарашылар жауапты абыроймен атқарып келеді. Елдің шетінде ұлан байтақ жерімізді қызғыштай қорғап, халық тыныштығын қамтамасыз ету кез келгеннің қолынан келе бермейтін күрделі қызмет. Кірпік қақпай жеріміз қауіпсіздігін қадағалап, ел үшін қаза тапқан шекарашы жауынгерлердің ескерткішіне бүгін гүл шоқтары қойылды. Шекарашыларды құттықтай отырып, ол кісілерге денсаулық және қызметтері жемісті болсын деймін. Кезінде біз 1994-93 жылдан 1999 жылға дейін осы Ресей шекарашыларына көмек ретінде өзіміздің әскери бөлім борышымызды орындағанбыз. Сонда 1994 жылы мен 3-ші ерікті ротаның қатарында осы шекарашылар сонда бірінші рет көрген кісілердің бірімін. Бүгін енді өте осы жағдай, сондықтан осын тағы да айтайын, осы Қазақстан шекарашыларының әскери қызметтері жақсы болсын, жемісті болсын деп айтамын, құттықтаймын. Шегара шебінде жұмыс күн аяқталмайды, керісінше онда қырағылықты талап етеді. Себебі кез келген уақытта дабыл қағылуы мүмкін, сондықтан сала мамандары үшін жұмысқа сақадай сай болуы өте маңызды. Аталған шара барысында ардегер шегарашылар да болды. Ерлік тайсалмас табандылықпен қайыспас қайсарлықтан шығады демекші. Алдыңғы шептегі сақшылардың сіңірген еңбегі ұшан теңіз. Ел болғаннан кейін, отан болғаннан кейін оны қорғайтын бір әскер болу керек. Сол әскерде қызмет еткенімізге де бізде мысалы менің өзім 30 жылдан асып кетті. Оны мақтан тұтамын әрине, осы халықтың шекарасын тыныштығын күзетуге арнаған өмірімізді. Қазіргі таңда енді алғашқы күндермен есептелгенде әрине талай жетістіктерге жетіп жатыр. Ол кездегі шекара қорғау күзетінің жабдықталуы менен бүгінгі күнмен салыстыруға болмайды әрине. Ол кезде барлық шекара, мысалы Өзбекстан, Қырғызстан елдермен шекаралар, Ресеймен ол ашық-шашық жатқан болатын. Бүгінгі таңда барлығы әрине жабдықталған, керек жарақтың барлығы бар деп есептеуге болады. Тек қана шекара қызметі өте бір құрметті де бір сыйлы да қызмет деп есептеймін. Себебі сырттан келетін қонақтар болсын, кіретін адамдар болсын, ең бірінші мына елдің, халықтың жағдайын шекараға қарап есептейді. Құрметті әріптестерді осы шекара күнімен құттықтай отырып, тағы да мына кейінгі ұрпақтың осы шекарамызды көздің қарашығындай сақтайтынына сенеміз. Шекарашылар мойнына жүктелген міндет жеңіл емес. Күнделікті қарауылда болып, ұлт қауіпсіздігі үшін жауап беретін шекараша қызметіндегі сарбаздар ата бабамыздан қалған атамекенді мықтап қорғап жүре берсін дейміз. Салтанат Түрсенбек, Нұрғиса Алтынбай, Айға қоғамдық телеарнасы.